Сонымен қатар, бүгін Қапшағай, Текелі және Талдықорған қаласы мен Ескелді Көксу аудандарының әкімдері жоба жоспарларымен бөлісіп, есептік тыңдауларды аяқтады. Биыл Қапшағайдың туристік әлеуеті артады. Жоспар бойынша келер жылы жағалаудағы демалыс орындарының қатары тағы көбейеді. Демалыс шатырлары, балалар ойын алаңдары, қызмет көрсету орындары ашылмақ. Осылайша қаладағы шағын және орта бизнестің дамуына серпін беретін 18 жоба әзірленіп отыр. Жүзеге асса 500-ден аса жергілікті тұрғынға жаңа жұмыс орны болмақ. Қапшағайлықтар үшін 2019-дағы басты меже туристер санын көбейту. Келер жылы көлге 800 мыңнан аса адам келеді деп күтіліп отыр. Келер жылы өңір туризмін дамытуға күш саламыз деп отырмыз. 22 нысан сауда қызмет көрсету орындарын ашу жоспарда. Қазір 146 туристік нысан болса қалада 700 мыңнан аса адамды қамтыды биыл. Ендігі меже одан да жоғары болмақ. Өндірістік аймақтағы 10 айдағы экономикалық өсім қалыпты. Ауыл шаруашылық, құрылыс, өндіріс өркендеп келеді. Десе де әлеуметтік салада әлі де болса түйіні тарқалмаған мәселелер бар. Шаһардағы 8 білім ошағында шәкірттер санының ұлғаюына байланысты тағы бір мектеп қажет деді қала әкімі. Талғат Қайнарбеков бұл бағыттағы жоба жоспарын ұсынып, жай жапсарын түсіндіріп берді. Сондай-ақ аймақтағы 28 апатты үйдің 4-теуін келер жылы қалыпқа келтіруді сұрады. Қалада 20-дан аса үй апатты жағдайда тіркелген. Оның 4-теуін биыл қалыпқа келтірдік. Енді 2019-да тағы 4-теуін жөндесек деп отырмыз. Бұл бағыттағы жұмысқа қаржылай қолдау көрсетуді сұраймын. Сондай-ақ биыл қалада 13 көшеге жөндеу жұмыстары қажет. Жолда жүктеген міндеттердің жүзеге асуы келер жылы кенді шаһарда да қарқын алмақ. Алдағы жылы кемінде 100 нысан ашу қажеттігін айтқан елбасы тапсырмасы текеліліктер үшін жаңа серпін берді. Күні бүгінге дейін тозығы жеткен спорттық алаңдар, стадиондарды жаңарту алдағы жылы қолға алынады. Бақтияр Өнербаев қаладағы 7 мектептің жайымен таныстырып, спорт залдарын жаңалауға қолдау сұрады. Соңғы проблема мектептердің мынау спорт алаңдары. Спорт алаңдары әбден тозығы бітіп, әбден көне болып біткен. Ешқандай балдардың спортпен айналысуға мүмкіншілік жоқ. Жаз айларында, көктем айларында сондықтан біз 7 мектептің спорт площадкаларын қайта ремонтқа жасауға пайыздыға 21 миллион ақша сұрап отырмыз. Сөзін саптап, баяндамасын баптаған Бақтияр Өнербаев жылдық есебін жіпке тізгендей жеткізді. Бас аяғы 15 минут ішінде атқарған алда атқарылар жұмыстарын айтып берді. Кенді шаһардағы спорттық нысандардан бөлек білім мекемелері де жаңартуды қажет етеді. Бүгінгі күні барларының жағдайы сын көтермейді. Қала басшысы Текеліде 4 мектеп дәрігерлік амбулаторияға күрделі жөндеу жүргізу қажеттігін айтты. Жылдық есеп жиынын Талдықорған әкімі жалғады. Дастан Шалтабаев алдымен облыс орталығын басқарған 7 ай ішінде атқарған жұмыстарын баяндады. Ал доңыз жылында Жетісудың бас қаласында жоспарлы жобалар жүзеге асырылмақ. Қаладағы қос саябақ пен 48 ауланы жаңарту жұмыстары, қалаішілік жолдар, жарықтандыру жұмыстары жүргізілмек. Полиция пункттерге күрделі жөндеу керек болып тұр. Бізде ол енді осындай бүгінгі күн жағдайлары, бұл бізде жаңағы проекті оңтүстік батыс ауданында тағы да қосымша учаскелік полициясын салуымыз керек болып тұр. Қаланың экономикалық әлеуметтік өсімі қалыпты болғанымен кемшіліктері де жоқ емес. Жиында облыс әкімінің бірінші орынбасары саланың кемшіл тұстарын тізіп берді. Қала басшысына жыл соңына дейін ретке келтіріп, келер жылға нақты тапсырма жүктеді. Строительный объем жылдың аяғына дейін 4 миллиард жетпейді. Есептік жиында Көксу, Ескелді аудандарының басшылары да келді. Қос өңір басшылары кезек-кезек жоба жоспарларын тәппіштеп тұрып баяндады. Ауыл шаруашылығы дамыған аймақта келер жылы тәтті түбір алқабы кеңейтіледі. Бағлан Тәнекенов бұл бағыттағы жүйелі жоспарларын сызбаларында көрсетті. Аграрлық саладағы бірнеше жобаға қаржылай қолдау сұрады. Сондай-ақ Қарабұлақ, Алдаберген ауылындағы мектептерге күрделі жөндеу қажеттігін айтты. Атырап өтетіп, облыс әкімінің тапсырмасы бар, плодовочной переработканы ұйымдастырыңдар деген ауданда. Бізде Каратальск ауылында мощнысы жаңағы 100 тонналық цех бар, соны жандандырамыз. Алдағы жылы өңірде тағы бір ГЕС құрылысы басталады. Көксу ауданы аумағынан бой көтеретін нысан инвестициясы 4,12 миллиард теңге шамасында. Мұнымен қоса Көксу қант зауытын жаңғырту жұмыстарының кезекті кезеңі басталады. Жылдық жоспар ойдағыдай орындалса, салада 15 миллиард теңгенің өнімін өндіру көзделіп отыр. 300 басқа 2 сүт тауар фермасын салдық біз биыл. Келесі жылға уже жаңағы жыл басынан бастап сиырларын алып келуге бастаймыз.
Алмас Адил әлеуметтік саланың түйткілді мәселелерінде айтты. Аудандағы Зылиха Тамшыбаева, Жарлы Өзек, Бесқайнар Қазақстан секілді елді мекендерге мәдениет ошақтарының қажеттігін жеткізді. Ал кейбір ауылдарда тіпті әкімшілік ғимараты жоқтың қасы деді. Аудан әкімі облыс басшылығынан осы мәселеге де қолдау көрсетулерін сұрады. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған.